Кейінгі үсіл, қысқа көпайтырыш формулалары ордамыда көпайтыршыларға ажыратыш. Дастап бұйды екте формулаларын көріп шығамыз. Біріншісі, а квадрат қошу 2аб қошу б квадрат, тең а плюс бәнің квадраты. Бұ формула қандай қолланылады? Мұны мысалдарды көреміз. А квадрат, а-нің квадраты. Қошу 9, 3-нің квадраты. Енді, мана берге квадрат жаза аламыз ма, яки жоқ ма? Бұны текшіріш үшін, а-ны 3-ге көпайтырып, яны 2-ге көпайтырғанымызда, ортадегі қат, 6а хасыл болыш керек. Текшіріміз, а көпайтыру 3, 3а, 2-ге көпайтырсек, 6а. Демек, бұ тендік орылы екен. Демек, мана бұ көп қат, а плюс 3-нің квадратыға тен екен. Көпайтыршыларға ажыратылды. Енді мана бұ ифаданы көрелік. İkinci мысал. A дәрежесі 4, A квадратының квадраты, B квадрат, B-нің квадраты. Енді мана берге квадрат жаза аламыз ма, яки жоқ ма? Бұны тексеріш үшін, әр екеласын көпайтырып, A квадратын B-ге көпайтырып, яны 2-ге көпайтырғанымызда, 2A квадрат B хасыл болыш керек. Тексерамыз, A квадрат B, 2-ге көпайтырсек, 2A квадрат B. Демек, теңілік орынды. Кейінгі мысал, үшінші мысал, тең. Бірінші қат, 0 бұтын 100-ден 25, 0 бұтын 10-дан 5-нің квадраты, x дәрежесі 4, x квадратының квадраты. Демек, бірінші қатыны арамды елішіміз мүмкін. Ақырғы қат, y-нің квадраты. Демек, қауыз үшіда, 0 бұтын 10-дан 5 x квадрат қошу y квадрат. Шында деп жаза аламыз ма, яки жоқ ма? Яны текшіреміз. Теңілік орынды ма, яки жоқ ма? Бұны үшін, бұ ікі тақатыны көпайтырып, ікі тақатыны көпайтырсек, 0 бұтын 10-дан 5 x квадрат y болады. İki тақатын көпайтырсек. Формулаға көре, яны 2-ге көпайтыршымыз керек. Көпайтыру 2. Шында, барабы ортадагы хат қасыл болыш керек. Текшерамыз. 2-ні 0 бұты 10-дан 5-ге көпайтырсек, 1-ді 1 қасыл болады. 1-ге тейін. 1-ге тейін қасыл болады. Демек, барабы 4x квадрат y қасыл болмады. Демек, мана бұ тейіндік натуғыр екен. Тейіндігінді біз бұны бұ көрісі көпайтыршыға ажыратып болмайды. Демек, қысқа көпайтырш формулаларын қолына болмайды. Көпайтыршыға ажыратып үшін. Юқарадығы формулаларын қолына болмайды. Енді құйдагі формулаға өтеміз. Бұ ерді аға, x дәрежесі 4, x квадратының квадраты, бұ ерді а квадрат. Бұ ифаданы x квадрат қошу а-нің квадраты деп жазып болады ма? Тек шығамыз. Икеласын көпайтырсек, x квадрат а, және 2-ге көпайтырсек, ерді бұ қаса болады. Ортада минус болыш керек. X квадрат минус а-нің квадраты. Демек, бұ ифада бұнге тең екен. Кейінгі мысалымызда, 16, 4-нің квадраты. Мана бұ ифада 0 бұтын 10-дан 5, 0 бұтын 125, 0 бұтын 10-дан 5-нің квадраты, а дәрежесі 6, а дәрежесі 3-нің квадраты, б дәрежесі 6, б дәрежесі 3-нің квадраты. Яғни мана бұ ифаданың квадраты. Шу сабабы біз мана бұ ифаданы, берілген ифаданы 4 минус 0 бұтын 10-дан 5, а дәрежесі 3, б дәрежесі 3, нен квадраты деп жазу мүмкін ме, яки жоқ ма? Біз шуны тексереміз. Бұның үшін 4-ні 0 бұтын 10-дан 5, а дәрежесі 3, б дәрежесі 3-ге көпайтырып, яна 2-ге көпайтырғанымызда, мана бұ қасыл болады ма, яки жоқ ма? Шуны тексерешіміз керек. Тексереміз.
2 köpaytırı 4 köpaytırı 0 bütün 10'dan 5 A derecesi 3 B derecesi 3 teyin 2 köpaytırı 0 bütün 10'dan 5 farkı teyin ve böyle 4 A kub B kub asatılamız yani 4 A kub B kub demek bana bu teyinlik orada değil.